Бил колледждегі техникалық мамандықтарға бөлінетін грант сана 50 мыңға артады. Тегін техникалық және кәсіптік білімен ең алдымен әлеуметтік осал отбасылардың балалары қамтылады. Металлургия, IT, құрылыс, инженерия және қызмет көрсету салаларына басымдық беріледі. Қазіргі уақытта бұл мамандықтарға қабылданған студенттердің саны 61 мыңға жетті. Сондай-ақ енді кадрларды даярлау кәсіпорындардың өтінімі бойынша жүреді. Бұл түлектерді толығымен жұмысқа орналастыруға мүмкіндік береді. Осы оқу жылында кәсіпорындардың тапсырысы бойынша 10 мың студент қабылданса, келесі оқу жылында тағы 10 мың талапкерді қамту жоспарлануда. Бүгінгі күні мемлекеттік 410 колледжге 498 кәсіпорын қамқорлыққа алып, олардың іштерінде бірге жұмыстарды жүргізу жұмыстарын бастап кетті. Кәсіпорын өкілдері сол колледждердің қамқоршылық кеңестеріне кірді. Колледждерді жарақтандыру бойынша, олардағы студенттерді практикадан өткізу жұмыстарына байланысты тағылымдама жұмыстары бойынша үлкен көмектерін қазіргі күні жасап бастады. Бүгінгі күннің өзінде 300 мыңнан артық студенттер осы тағылымдамалардан кәсіпорындардың базасында өтті, және де 5 мыңға жуық педагогтар осы кәсіпорындарда олардың базаларында тағылымдамадан өтіп жұмыстарын әрі қарай жалғастырып келе жатыр.